Демалыс күндері Шымкент қаласы Абай ауданындағы тұрғын үйде екі өрт оқиғасы тіркелді. 30 шілде күні сағат 15:36-да Темірлан көшесіндегі тұрғын үйдің шатыры толығымен жанып кетті. Жалын сонымен қатар үй заттарын, төбесін, бастырманы, Mercedes-Benz автокөлігінің алдыңғы жағын, көліктің тіркемесін, кіші үйдің шатырын шарпыған. Өрт сағат 16:34-те оқшауланып, сағат 17:09-да толығымен сөндірілді. Өрт шығу себебі анықталуда. Екінші өрт 31 шілдеде Тельман бөлімшесінің Әл-Фараби көшесіндегі тұрғын үйдің ауласында тіркелді. Онда монша, қораның шатыры, отын жанған. Өрт сол көшедегі көрші үйдің ауласынан да шыққан. Құтқарушылар өртті 22 минутта сөндірді. Зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. Өрттің шығу себебі анықталуда. Шымкентте шақыртуға асыққан жедел жәрдем жол апатына түсіп аударылып қалды. Оқиға Шымкент Сити шағын ауданында 29 шілде күні түсте болған. Nissan Tida жүргізушісі екінші дәрежелі жолдан басты жолға шыққан. Нәтижесінде жедел жәрдем көлігіне соқтығысқан апаттан дәрігер ауыр жарақат алып жансақтау бөліміне түсті. Қайғылы оқиға 1 тамыз күні түнгі сағат 2 шамасында Шымкент Бадам Арыс тас жолында болды. Лада Приора мен ВАЗ 21-099 көліктері соқтығысты. ВАЗ көлігінің жүргізушісі мен 2 жолаушысы оқиға орнында көз жұмды. Лада Приораның жүргізушісі мен 3 жолаушысы түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Кейінірек жолаушылардың бірі алған жарақаттарынан ауруханада көз жұмғаны белгілі болды. Жол апаты Ордабасы ауданы Сарыарық ауылының маңында болды. Полиция қызметкерлері дереу оқиға орнына жеткен. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Жол ережесін сақтаңыз. Бұл өзіңіздің де айналаңыздағылардың да қауіпсіздігі үшін маңызды. Жолда жүргенде жол қауіпсіздігіне мұқият болыңыздар. Шымкентте синтетика сатумен айналысқандар ұсталды. Күдіктілердің бірінің сөмкесінен 10 бума ұнтақ тәріздес есірткі табылып тәркіленді. Екінші күдіктінің көлігін тексеру кезінде есірткі салынған полиэтилен пакеті, ораушы заттар мен таразылар табылды. Сараптама қорытындысынан сәйкес бірінші сатушының пакеттеріндегі зат жалпы салмағы 16 граммнан асатын синтетикалық есірткі болып шықты. Екінші сатушының көлігінен тәркіленген есірткінің салмағы 178 граммнан асады. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Полиция есірткіні заңсыз қолданған үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылғанын ескертеді. Мақтарал ауданы тұрғынының ұялы телефонын өзі жұмыс істейтін асханадан ұрлап кетті. Жәбірленушінің айтуынша белгісіз біреу оның 70 мың теңге тұратын Samsung A10s смартфонын ұрлап кеткен. Полицияның мәліметінше күдікті асханаға түскі ас ішу үшін кіріпті. Содан үстел үстінде қараусыз қалған ұялы телефонды байқап қалып, оңай ақша табу мақсатында ұрлауға бел буған. Ешкімнің назар аудармағанына көз жеткізген күдікті ойын жүзеге асырып оқиға орнынан бой тасалайды. Кейін ер адам телефонды базарда сатып ақшаны өз қажеттіліктеріне жұмсаған. Аталған факт бойынша Мақтаал ауданы полиция бөлімінде қылмыстық кодексінің 180 бабының 1 бөлігінде тіркеуге алынды. Тәртіп сақшыларының арқасында бейнебақылау тексеріліп, сотқа адам ұсталынды. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп, құжаттар Мақтаал ауданы сотына жолданды. Келес ауданының полицейлері жоғалған азаматты тауып үйіне қайтарды. Ер адамның іс-түссіз кеткен туралы әпкесі хабарлаған. Әйелдің айтуынша ағасы үйден шығып кетіп қайта оралмаған. Оны өздері іздеп таппаған соң туыстары полицияға жүгінген. Жоғалған ер адамның денсаулығы дұрыс болмаған және оның Шымкентке кеткені белгілі болды. Осы уақыт бойы ол көшеде түнеп жүрген. Аталған жайтты назарға алған Келес ауданының полицейлері бірден жедел іздестіру іс-шараларын жүргізді. Жақын аймақтарды аралап туған туыстарынан және көрген білген тұрғындардың барлығының арасында сұрастыру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде ер азамат бірнеше күннің ішінде анықталды. Туыстары жоғалған адамды табуға көмектескен тәртіп сақшыларына алғыстарын білдірді.